Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев, бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Аймақтық алтын сұңқар байқауында арнамыздың тілшісі үздік атанды. Мереке қарсаңда бірінші қарағанды телеарнасының журналистері кадр сыртында қалатын қызықта сәттерін ұсынбақ. Елордадан келген инновациялық автобус жеке құрамы қаламызда болып қайтты. Қазіргі уақытта бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының мемлекет тік қолдау шараларымен 36 мыңнан астам кәсіпкер қамтылған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков үдемелі индустриалды инновациялық даму жолында Теміртау, Асакаров, Приозерск қалаларынан келген 15 кәсіпкердің бизнесін жүргізуге қолдау көрсетті. Толығырақ әріптесім Мақсат Бесенаев жалғастырады. Жалпы жыл басынан бері аймағымызда жаңадан 40 мыңға жуық жұмыс орны ашылып, қазынаға 56 миллиард теңге салық түскен. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының шеңберінде жүзеге асып отыр. Облыс әкімдігінде өткен жиында 15 жоба қаралды. Оның бірі Қарағанды нан корпорациясы. Макарон өнімдерін өндіруші компанияның мақсаты 600 миллион теңгені құрайтын жылына 1800 тонна тағам өндіру. Мемлекет қолдауына мұқтаж кәсіпкер арнайы жер телімін де тапқанын жеткізді. Біз нарыққа макарон өнімдерін шығаруды жоспарлап отырмыз. Біз бұл жобаны ұсынбас бұрын жан жақты қарастырып, арнайы жерде таптық. Ол 590 шаршы метрді қамтиды. Өнім көлемінің жылдық қуаты 1800 тонна болмақ. Жоспар дайын, тек қолдау білдірсе болғаны. Алқалы жиында екінші Асакаров ауданындағы Табыс Агроды жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Дидар Тоғызбаевтың баяндамасы тыңдалды. Ол ірі қараны асылдандыруда осы уақытқа дейін 350 бас алса, тағы да ангус тұқымының санын көбейту жоспарын ұсынды. Жалпы құны 400 миллион теңгені құрап отыр. Жылына 25 тонна ет өнімдерін шығаруға қауқарлы. Бұл бастаманың мал шаруашылығын дамытуға өз септігін тигізеріне сенімді сала мамандары. Біздің қарамағымызда 2 бөлмелі 10 пәтер мен 4 үлкен мал базамыз бар. 350 ірі қараға арналған. Ет өнімдерін жылына арттыру мақсатында мал санында көбейткен жөн. 400 миллион теңген жобасы мақұлданса, бос жұмыс орындарда табылып, халықты азықпен қамтамасыз ету мүмкіндігіміз артпақ. Ал Теміртау қаласындағы ПК СТК жолаушы тасымалдаушы мекемесі 2011 жылдан бері жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында үкімет қолдауына ие болғандардың бірі. Соның нәтижесінде бүгінде жұмыстары алға басып, тасымалдаушы көліктері де заман талабына сай көрінеді. Нашему предприятию біз жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында қолдау тауып, өз ісімізді алға жылжытып келе жатқандардың біріміз. Техникалық, санитарлық жағынан барлық жағдай жасалған. Басқа да кәсіпкерлерге бұл бағдарламаның шынымен де елімізде бар екендігін жеткізгін келеді. Әрине, табыс табамын деушілерге қазіргі заманда барлық мүмкіндік жасалған. Селекторлық кеңесте облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков кәсібінің нәсібін тапқысы келгендерге сәттілік тілеп, дамыту қорлары мен екінші дәрежелі қаржы институттарына кәсіпкерлердің ұсыныстарын мұқият орындауларын тапсырды. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші қараған телеарнасы. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі Кеншілер мекенінде 8-ші мәрте ұйымдастырылуда. Бір топ қарымды қаламгерлер облыс әкімінің арнайы жүлдесімен марапатталды. Аймақтық алтын сұңқар байқауы түрлі номинациялар бойынша ұйымдастырылып, әріптесіміз арнамыздың тілшісі үздік атанды. Толығырақ тілші бейне материалында. Өндірісті өңірде қоғамдағы өзекті мәселелерді көтере жүріп, ел жұртының жоқтығына айналған тілшілер қауымы әрқашан өз билігінен табылуда. Облыс әкімінің арнайы жүлдесін тағайындаған салтанатты жиында журналистер алтын сұңқар мүсініне бейнеленген жүлдегерлерге ие болды. Алғашқы үш кезеңнен сүрінбей өткен 33 қатысушы 11 номинация бойынша бақтарын сынаған. Облысымызда 5000-ға жуық тілшілердің басын қосқан кәсіби мереке елімізге танымал әншілер Нұрлан Абдуллин мен жас әнші Айқын Төлепберген өнер көрсетті. Облыс бойынша 186 бұқаралық ақпарат құралдарынан іріктеліп шыққан 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар үздіктері сахна төріне көтеріліп еңбектерін жемісін көрді. Облыс әкімінің сыйлығын табыстау құрметіне облыс және республика көлеміндегі есімдер белгілі тұлғалар ие болды. Нашим профессиональным праздником
говорю с нашим, потому что бывших журналистов не бывает. Поэтому желаю вам творческих успехов, интересных тем, замечательных героев. Аз уақыт ішінде талай жүлдегерлерге қол жеткізген бірінші Қарағанды телеарнасының бас редакторы, ендігі кезекте облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығын иеленген Мейрамкүл Салқынбаеваның қуанышында шек жоқ. Құрметті әріптестер, шын жүректен кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Баршаңызға шығармашылық жетістіктер тілеймін. Рахмет осындай мерекеге. Біздің жұмыстарымызды бағалағаныңыз үшін көптен көп рахмет. Жақын арада шақар билігін қолына енді алған облыс башысы Нұрмахамбет Әбдібеков топты жарып шыққан жүректерді және барша бұқаралық ақпарат қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтады. Адал еңбектеріңіз үшін шын жүректен зор алғысымды айтып, кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге мықты денсаулық, баянды бақыт және еселі еңбектеріңізге табыс тілеймін. Ағымдағы жылы алтын сұңқар жүлдегерімен бірге облыс әкімінің 1 миллион теңге көлеміндегі арнайы сыйлығын Балқаш қаласының Өркен медиа телеарнасына берді. Тілшілердің төл мерекесіне орай облыс әкімдігі ұйымдастырылған салтанатты шара қаламыздың әрі мейрамханалардың бірінде жалғасын тапты. Мемлекеттік қызметкерлер осымен 8 жыл бойы бұқаралық ақпарат құралдары арасында өткізіліп келе жатқан алтын сұңқар байқауын келешекте де ұйымдастыруды көздеп отыр. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70 серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Осы аптада халықтың жоғын жоқтап, көпшіліктің көкейінде жүрген сауалдарына жауап іздеп, жұртшылықтың жанашырына айналған журналистер қауымының кәсіби мерекесі. Әдетте жақсылық хабардың жаршысы бола білетін тілшілердің кадрдан тыс қызметін көпшілік біле бермейді. Осыған орай, мереке қарсаңында бірінші Қарағанды телеарнасының журналистері кадр сыртында қалатын қызықты сәттерін ұсынбақ. Бұқаралық ақпарат құралдары және журналистика қоғамның бөлінбейтін тұтас бөлшегі. Ондағы өзекті мәселелерді жан-жақты талқылап, халыққа тиімді жеткізуші бірден бір құрал. Әр ақпаратты жедел, әр шынай жеткізу олардың басты міндеті. Шілденің шіліңгір ыстығына күйіп, қыстың қақаған аязына шыдаған олардың жұмыстарында түрлі қиындықтар кездесетіні анық. Осы тұрғыда телеарнамыздың тілшісі Жанабек Нарыв былай дейді. Қарағандыда қазақ журналистикасының қалыптасуына үлес қосқан Зарқын Тайшыбай, Мартбек Тоқмырзағалардың қазіргі ізбасарлары сол кісілердің салған ізімен келе жатыр. Ол кісілердің берген тәрбиесі тәлімі бойынша журналист нақты мәселені көтеру керек және ешқай жаққа бармай екі тараптың да ортасынан қақ жарып әділін айту керек. Және де қоғамдағы өзекті мәселелерге нақты осы халыққа жанашитын ең біріншіден осы журналистер қауымы. Бірдеңе төңкеріп осы кейіп жарып қозғап тастамаса да осы халық үшін күйіп жанып жүретін осы журналистер. Сондықтан осы журналистер қауымын
Мен шын жүректен кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Таң атысымен редакцияға жиналған тілшілер ең алдымен редактордың тапсырмасын орындауға кіріседі. Әр журналист жүктелген тапсырмалары мен түсірілім орындарына жөнеледі. Ондағы қызықтардың бірі стендап жазу. Яғни камера алдындағы тілшілердің жаңылысып, бір сөзді қайта-қайта жаздыруы. Өз қателіктері мен оператордың жүйкесін тоздыратын сәт дәл сол кез. Жақындат, жақындат. Әлде жақында. Е, жоқ, бұлай мынаған жақындасаш. Я пару недель съездил в Турцию. Тілсіз жауға ерік беріп отырған бейқам жүрген жандар үш. Так, еще три осталось. Жүргізілген құдықтың жүргіз... Екеу қалды, не істейміз? Өзім біл, маған бәрі оқысылам. Төрт айға созылған пәтер дауы немен аяқталатын әзірге белгісіз. Әлі күнге дейін... Давай, жасик, тоңдым мен. Біздің облысымызда жаңа жылға дайындық 2 ай бұрын басталады. Мына сауда үйінің алдындағы шырша осыдан 2 ай бұрын, яғни қараша айының басында орнатылған. 1980 жылы құрылған Күнгей ықшам ауданында бүгінде 200-ден аса оқушы... Е, кетін алмайды ма? Национального тестирования. В текущем году... Жоғардағы жағдайлар біздің жұмыста жиі-жиі кездесіп тұрады. Журналистер стендап жазған кезде шыдауымыз керек. И біз шыдаймыз да. Осы бүгінгі кәсіби мерекемен журналистер үшін жүректен құттықтаймыз, операторлар. Түсірілім аяқталысымен редакцияға келген әр тілші компьютерге жайғасады. Клавиатура тетігінде жинап келген ақпаратын түсіріп редакторға тапсырады. Қатаң тексерістен өткен соң ғана ол монтаждаушы мамандардың қолына түседі. Негізі монтаждаушылар бұл жерде көп сөйлеу білмейді. Біздің жұмысымыз тек монтаждау, яғни сюжет әкеліп, соны жинап береміз, әдемі кадрлардан алып. Бірақ та менің ойымша бұл мереке, монтаждаушылардың да мерекесі. Барлық монтажерларды құттықтаймын, мерекелеріңіз құтты болсын. Да, сразу. Содан кейін жүргізушілердің міндеті, олардың жүгі көрерменге көгілдір экран арқылы тілшілер материалын дізбектеу. Сөз дізгінде отырғандардың да өз айтары бар. Так и собирался делать. Негізі диктор деген ол тек қана эфирге шығып жаңалықты хабарламай, сонымен қатар өзі тілші болу керек деп ойлаймын, себебі әрбір сюжеттің мазмұнын халыққа дұрыс жеткізе білу керек. Әрине, диктордың қызметі менің ойымша үлкен ізденісті талап етеді. Жайна Сламбек апамыз айтпақшы, студия ол адреналин. Көрермендерге қызық болып көрінгенмен күрделі де қиын жұмыс, сондықтан да барша осы диктор жүргізушілерді атаулы мерекелермен шын жүрегімен құттықтаймын. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының бұқаралық ақпарат құралдары күнімен барша тілшілер шын жүрегімен құттықтаймын. Әрқашанда қаламдары шыңдалып, шығармашылықтары өрге өсе берсін деген ниет білдіргім келеді. Міне бұл бірінші Қарағанды телеарнасының қаламдары қарымды, ойлары ұшқыр, әрдайым көрерменге шынайы ақпарат жеткізуге жанталасқан тілшілердің бір тәулікте атқарар еңбегі. Осы ретте экранға телміріп, біздің арнамыздың жаңалықтар бөлігін үзбей көруші көрерменге алғысымызды жеткіземіз. Бізден жағымды жаңалықтар күтіп, әрдайым хабарды бізбен бірге жасауға асығыңыздар. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елордадан келген инновациялық автобус жеке құрамы қаламызда болып қайтты. Технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттігі сарапшыларға қатысқан жиында 100-ден аса адамның құрастырған еңбек ұсынылды. Осы уақытқа дейін инновациялық технологияларды дамыту агенттігі құрастырылған жобаларды тек қана өтінім түрінде қараса, биылғы жылдан бастап барша аймақтарды аралап шығуды жөн көріпті. Сонымен қатар жобасы үздік шыққан оқушыларға тегін гранттарды жеңіп алуға болады. Бас жүлде 7,5 миллион теңге. Сайысқа кәмелеттік жасқа толған әрбір Қазақстан азаматының қатысуға мүмкіндік бар. Я так думаю, Карагандинская область у нас славится интеллектуальным потенциалом, и в этом году финалистами, я так думаю, ну и так как я болею, точнее, так как я карагандинец, за своих я болею и думаю, что наши карагандинцы должны пройти финал, ну и как минимум получить какой-нибудь призовой фонд.
Сайыста 100-ден аса жоба қаралып, инновациялық технологияның шағын макеті тоқ көздермен жалғанып, өз ерекшеліктерімен бағаланып жатты. Тау-кен өндірісінде қолданылатын технологияларда қолөнерші мамандардың ой бағытынан туған туындылар. Байқауға қатысушылардың бірі Нұрсұлтан Құрбаналиев бұл жарыста үздіктердің қатарынан көрінетініне сенімі мол. Бұл пайдасы, бұл яғни қазір өзімізге белгілі көптеген дамыған, дамушы мемлекеттердегі көптеген инновациялық, индустриялық идеяларды қолдау мақсатында біздің Қазақстанда да осы идеяларды таныстыру және жаңа идеяларды осы мемлекеттік ғылыми-техникалық жобаларды енгізу болып негізі болды. 23 маусымнан бастау алған инновациялық технологиялар жобасы 1 тамызға дейін қабылданбақ. Жеңімпаздардың туындысы Экспо 2017 көрмесіне ұсынылмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Кауқар Жұмабай, 1 Қараған телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихатының 34-ші сессиясында Саламатты Қазақстан 2011-2015 жылдарға арналған бағдарлама талқыланды. Шара барысында былтырғы жылы атқарылған жұмыстар ортаға салынып, сала мамандары баяндама жасады. Сондай-ақ жиын барысында және басқа да мәселелер қозғалды. Сессияда баяндама жасаған облыстық денсаулық сақтау басқармасы бөлім бастығының айтуынша, қаламызда 36 мемлекеттік 15 жекеменшік медициналық нысан бар. 3000-нан астам жоғары санатты және 4000-нан астам төменгі санатты маман қызмет атқаруда. Сондай-ақ жүрек ауруымен жаңа туған 29 нәрестеге ота жасалған. Денсаулық сақтау басқармасының жүйесінде жалпы қаржының 6% Паркинсон, ағзалары протез клапондардан тұратын ауруларға, 5% ишемиялық жүрек ауруы, бронх астма, қант диабеттеріне жұмсалады. Ауылдық фельдшер, акушер-гинекологтарға тренингтер өткізіліп тұрады. Қала әкімшілігі мен денсаулық сақтау басқармасы 2014-2016 жылдар аралығында аталмыш саланы дамытуға меморандум жасаған. Кейінгі жылдары жастар мен аналар өлімі, туберкулез, СПИД аурулары азаюда. Қала әкімшілігінің үйлестіру кеңесінде мониторинг жасалып, тиісті жұмыстар жүргізілген. 2013 жылы денсаулық сақтау басқармасымен бірлесе отырып, қауіпті аурулардың алдын алу мақсатында профилактикалық жұмыстар жүргізілді. Әкімшілік тарапынан әлі де тиісті жұмыстар жалғаса береді. Жиында қарастырылған түйінді түйткілдер мәслихатта үнемі тұрақты комиссияның отырысында талқыланады. Атап айтқанда, амбулаториялық емханада дәрілер, заманауи емдеу құралдар жетіспейді. Туберкулез диспансерінде күзет дұрыс жолға қойылмаған, ауырлар еркін жүріп тұра алмайды. Қалалық балалар ауруханасының 4-ші қабаты апатты жағдайда тұр. Жылу қазандығы жылумен дұрыс қамтамасыз ете алмайтындықтан қыстың қақаған аязында аурухана іші суып кететіндіктен қолдан жылытуға тура келеді. Қалалық әкімшілік пен денсаулық сақтау басқармасы халық қалауларының ұсынысын болашақта ескеретінін атап өтті. Ал депутаттар аталмыш мәселелердің шешілуіне алдағы уақытта бақылау жасамақ. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қараған телеарнасы. Неміс сапасы әлемдегі әйгілі сапа. Бұл сенімді, бұл берік және қауіпсіз. Бірақ бұл аса жоғары баға. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы. Қол жетімді бағамен Артек терезелері. Ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері. Өмір үшін жасалған терезелер. Михайлов ықшам ауданында жол ережелерін бұзып, тәртіп сақшыларынан қашпақ болған Сузуки Витара көлігінің жүргізушісі жол көлік оқиғасына түсіп мерт болды. Қатты жылдамдық салдарынан көлік екі рет аударылып, жүргізуші сыртқа шығып кеткен. Құқық қорғау қызметкерлерінің айтуынша қаза тапқан адам тасқа құлағанда басын жұлып әкеткен. Аталған жол көлік оқиғасы полиция бөлімінде тіркелді, анықтау жұмыстары жүргізілуде. Биылғы жарты жылдықта шахарымыздың намысын қорғап жүрген көптеген палуандар жеңіс тұғырынан көрінуде. Олардың арасынан әлемдік доданың жолдамасын қанжығасына байлаған Нұржан Төлеубайды ерекше атап өтуге болады. Сонымен қатар Нұртілек Қаракесеков, Заңғар Марат, Санжар Балғынбековтер де ел біріншіліктерінде алтыннан алқа тағынып, облыс мерейін үстем қылды. Жас сұңқар күрес мектебі елімізде жүді, самбо, қазақ күресінен спортшылар дайындап шығарудан алдыңғы қатарда келеді. Бірнеше дүркін әлем, Азия, ел біріншіліктерін жеңімпаздары, Бейімбет Қанжанов, Жандос Смағұлов, Айдын Дартаевтар осы күрес мектебінің түлектері. Енді олардың ізін басып келе жатқан Нұртілек Қаракесеков, Заңғар Мараттардың да жетістіктері ағаларынан кем емес. Биылғы жылы міне осы 99-2000 жылғы
Ерекше жасы өспірімдер арасында бірінші қазақ күресінен ел чемпионаты өтті. Сонда осы біздің облыстық мамандандырылған күрес түрлерінен жасы өспірімдер арасындағы Жақсұңқар спорт мектебінің түлектері Жаңарқа ауданының балуаны Қарагесекіп Нұртілек 38 килограмм дәрежесінде ел чемпион атанды. Байқоңыр қаласында өткен самбо күресінен әлем біріншілігінде жерлесіміз Нұржан Төлеубай аса ауыр салмақта алтын жүлдені қанжығасына байлады. Бұл байрақты бәсекеде тек жүлделер ғана емес, әлем біріншілігіне жолдамаларда сарапқа салынған болатын. Енді Нұржан әлемдік жарысқа дайындығын бастап, күні-түні жаттығу үстінде. Жарысымыз өте қиын болды. Байқоңыр қаласында өткен біздің жаққа алыс болғанда, бірақ өзіміздің еңсемізді орнымызды алдық. Енді ала қалса чемпионат мераға барамыз, соған дайындық өте жақсы жүріп жатыр. Финалдық кездесуде Астананың палуанымен шықтым. Оның салмағы менен 40 килограммнан үлкен болғанымен де мен оны 3-1 есебімен ұтып, әлем чемпионатын жолдам алдым. Сонымен қатар Қостанай облысында өткен қазақ күресінің ел біріншілігінде жанар халық палуан Нұртілек Қаракесекіп 38 келі салмақ дәрежесінде қарсыластарының барлығын жеңіп чемпиондық атаққа қол жеткізді. Жасым 14-те, мен Қазақстан республикасының қазақ күресінің чемпионымын. Қостанай облысының Лисаковск қаласында өткен Қазақстан республикасы чемпионатында 38 килограммда чемпион атандым. 4 кездесу болды. Бірінші кездесуім Ақтөбе облысы балуанын 9 секунд таза жеңісте жеттім. Екінші кездесуімде Қостанай облысы балуанында таза жеңіспен. Және үшінші кездесуім финалға жолдама болды. Ол Ақмола облысы балуанымен кездестім. Екі жартылай және таза жеңіспен жеттім. Финалда оңтүстік қазақстан облысы балуанымен кездестім. Енді палуандардың көбі күз мерзімінде өтетін жарыстарға дайындалып, шеберліктерін шыңдайды. Кейбірі шетелдерде өтетін оқу-жаттығу жиындарына қатыспақ. Талғат Қалиұлы, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелеріміз осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.